Елгор алайық, импортты алмастырудың 2025 жылға дейінгі бағдарламасы әзірленіп жатыр. Бұл туралы премьер-министрдің төрағалығымен өткен үкімет отырысында айтылды. Алдағы уақытта қандай тауарлар өзімізде өндірілмек? Оны дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шығатын әріптесім Раушан Сайлауқызынан сұрап білейік. Раушан, эфирдесіз. Рахмет алла. Ішкі нарықты отандық өніммен толық қамту керек. Бүгінгі үкімет жиында осы тақырыпқа басымдық берілді. Билік пен бизнес өкілдері біріксе, шетел тауарларына тәуелділіктен арылуға болады. Ол үшін бірқатар жоспар бар. Мәселен, тек өңдеу өнеркәсібіне қатысты бас аяғы 165 жоба жүзеге аспақ, құны 1,7 триллион теңге. Негізгілеріне тоқталып өтсем, елімізде биыл пропилен, автомобиль шиналары, алтын өндіру фабрикасы мен мұнай өңдейтін зауыттың құрылысы басталмақ, келешекте тіпті шыны, ыдыс-аяқ өндірісі қолға алынады. Ал азық-түлік бойынша біраз өнімдермен 100% өзімізді қамтып отырмыз, дегенмен де барлық түрі емес. Ауыл шаруашылығы министрлігі биыл 33 жоба әзірлепті. Жалпы 2022 жылға инвестициялық жобаны іске асу жоспарланып отыр. Бірнеше инвестициялық жобалары, оның ішінде 7 ет комбинат, 10 сүт өндеу заводы, 10 құс фабрикасы салу және кеңейту бойынша өндірістің көлемін көтеруге жоспарланып отыр. Бұл жобалар республиканың 13 өңірінде жалпы сомасы 38 миллиард теңгеге іске асырылатын болады. Нәтижесінде 1,7 мыңнан астам жұмыс орнын құру жоспарланып отыр. Раушан, сондай-ақ ең өзекті сұрақтардың бір шығар, өзімізде өндірілетін өнімге деген сұраныс бола ма? Мәселе бастысы импорт алмастыратын тауарлар бәсекеге қабілетті болуы тиіс. Осылай деген премьер-министр импорт алмастыруға қатысты бірқатар тапсырма берді. Әуелі жергілікті әкімдіктегілер жоба инфрақұрылымына барынша қолдау таныту керек, қаржыландыру мен білікті кадрлар даярлау мәселесін қолға алу керек. Ол жайлы толығырақ алдағы шығарылымда айтамын. Алла, мендегі бар ақпарат осы, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Раушан.